Таразда тағыда көлік апаты орын алды. Бұл жолы жүк көлігі аударылды. Қақтығыс Ниетқалиев пен Достоевский көшелерінің қиылысында болған. Күндізгі сағат 11-лер шамасында аударылған КамАЗ көлігінің бортында жол жөндеу жұмыстарына қажетті ыстық асфальт болыпты. Көргендердің айтуынша, асыққан жүк тасушының жолын Ауди автокөлігі кесе көлденің кескен. Содан рульге ие болмаған жүргізуші аударылған көрінеді. Наш забор, да, вот. Сағат 11-лер шамасында қатты соққының дауысын естідік. Мен не болды екен деп бірден сыртқа шықтым. Қарасам, дарбазама келіп соқтығысыпты. Жол қызметкерлері де артынша көп ұзамай келді. Алайда енді дарбазамды кім қалпына келтіріп береді? Қазір апат орнында аударылған ауыр көлікпен жеңіл мәшіне тұры. Тергеу тексеру жұмыстары басталған. Ал тәртіп сақшылары қандай да бір ақпарат беруден бас тартып отыр. Тек қана қаза тапқандардың жоқтығын айтады.